Бәріңізге ассалауму алейкум. Сіздермен бірге керек арнасы. Үйленген жігіттің әйеліне жазған хаты. Егер сенің арқа сүйерің болғанымды қаласаң, мықты жігіттің жары болғың келсе, онда басынан ақ менің алдыма шығып кетпей, мені сыйлап, өзгелердің алдында құрметтеп керек кезде тыңдап өмір сүр. Себебі отбасы да шағын мемлекет секілді ғой. Онда міндетті түрде біреуі басқарушы болады. Егер мен басқаны сүйгенімде сені жарым деп қалап алмас едім. Мен сені таңдадым. Көп қыздың ішінен саған үйлендім. Ендеше шайтанның айтағына ерме. Маған сен арқа сүйе. Маған адал бол. Әйел адам ер адамның намысы екенін ұмытпа. Арың таза болса, Құдай сені кез келген қиындықтан алып шығуға құдіретті екенін естен шығармағайсың. Мені ұятқа қалдырма. Өмірімді сенімен бірге өткіземін деп таңдаған қосағымсың. Ендеше, мен ұялатындай іс жасап, өзгелердің алдында абыройымды төкпе. Екеуміз кездескенімізге, танысқанымызға, үйленгенімізге, осы күнімізге еш өкінбейтіндей күн кешейік. Үйге жайлылық орнатуға тырыс. Кез келген үйдің жылуы мен гүлі әйел адам. Бұл сенің өз үйің. Ендеше өз үйіңді өгейсің бе? Екеуміз бірігіп көтерген шаңырақты дәл солай бірге ұстап тұруға, керекесін кеңейтіп ішін нұрға толтыруға барымызды салайық. Мен алдама. Арамыздағы сенімді жоғалтып алмауға тырысайық. Ер адам әйелінің еркелігін, кейбір ауыр мінездерін көтеруі мүмкін, алайда өтірікті кешіре алмайды. Осыны ұмытпа. Өз үйіңді тастап кетпе. Бағана айтқанымдай сенің өз үйің осы. Ендеше өз үйіңді өскен үйіңе айырбастама.